Маған келіп тұрған бүгінгі инсайттар мынандай болып тұр. Біріншіден ұстазы бардың ұстанымы бар. Сен өтіп жатқан жолыңды тәжірибелі ұстаз оны өтті. И және сені сол жолмен өткізуге өзінің жеткен жетістігіне алып оны ол кісі біріншіден Алла үшін істеп жатыр. Екіншіден осы білімдерім шәкірттеріме де жұғысты болсын деп бойында ешқандай қызғаныш сезімі болып жатқан жоқ. Ол үлкен жетістік. Үшіншіден бұл кісі тек қана өзің ғана емес, қасындағы біздерді де өзің жүрген жолмен өтіп өзінің жетістігін қайталаса екен деген дүние ниет жасады. Соған мен басым дейім. Алла разы болсын. Өте бір керемет дүние жасадыңыз. Мен жүрдім мына жолмен, сен де жүрші деген сияқты да. Е, көрші сен де. А, қазақстанда хит қой мына Руслан Бердентің сөзі. Сен ше маған кайфонеш деп осы кісі айту керек та. Ең бірінші бізге не қажет? Ұстазымызға деген сөзсіз сенім қажет. А, бағана айтқан сияқты еліктеу. Ұстазым өтті ме, мен де өте аламын. Ұстазым түсінді ме, мен де түсіне аламын. Ұстазым саналы қабылдады, мен де қабылдай аламын. Ұстазым осындай ықыласқа жетті ме, мен де жете аламын деп алдында үлгі тұттың ба, сен жетесің. Содан кейін айтады ғой, ұстаздан шәкірт озады деп. Ұстазымыз тағы да оза берсін, біз тағы да артынан ілесіп жүре берейік. Бақытты болыңыз.